біртіннің ішінде 300-ден астам адамның өмірін жалмап, Италияның бүтін бір қаласын тасталқан еткен жойқын зілзаланың өткеніне 7 жыл толды. Жергілікті жұрт бұл күнді өксікпен еске алады. Зілзаладан кейін Акуила қаласы әлі күнге қалпына келтірілген жоқ. Экономикалық дағдарыспен қатар жеткен алапаттың ізін жоюға қаржы жетпейді. Жартылай жансыз Акуилада тұрғындары қалай өмір сүріп жатыр? Ол жайында тілшіміз әңгімелейді. Сәуірдің 5-нен 6-сына қараған түн сағат тілі 3-тен 32 минут өткенін көрсетті. Күші 6.3 балға жеткен жерасты дүмпуі ұйқыда жатқан 300-ден астам адамды төсегінде тірідей көмді. Оларды үйіндісінен шығаруға құтқарушылар үлгермей жатты, ал қалада төтенше жағдай жарияланып, құрбандар саны сағат сайын өсті. Бірнеше апта бұрын жер сілкінісін сездік. Сол сәтте мен қатты шошыдым. 7 жыл бұрын алапат қайталанама деген қорқыныш биледі. Бірақ одан кейін үйлерді барынша берік етіп салып жатыр дегенге сенемін. Акуиланың халқы өте мықты. Сонда да бұл жағдайдан кейін есін енді жинап жатыр. Біз бұрынғы дағдылы, тыныш өмірімізді сағындық. Оны қайтарамыз деп ойлаймын. Бұл қаладағы қалыпты өмір шын мәнінде кейінге шегеріліп қойған сияқты. Акуила қайта салынып, зұлматтың ізі жойылғанға дейін. Ал әзірге қаза болған 300-де адамның орны ойсырап тұр. Ауыр жарақаттанған 1000-нан аса адам қалды. Бәрінен де жан жарасы жазылған жоқ. Көпшілігі әлі күнге баспанасы жүр. Ал жердің дүр сілкінер күнін анықтауға болар ма еді деген сұраққа жоқ деген жауап қана бар. Жерасты дөмпуінің нақ уақытын біле алмаймыз, бірақ шамалауға болады. Ал қаладағы ғимараттың беріктігін тексеру жұмыстары жасалып, олардың қауіптілігі анықталған болатын. Десе де ешкім шара қолданбады. Ақыры қаланың ойраны шықты. Қателіктер апаттан кейін де қайталанды. Қаржылық құлықтар, бюрократия. Бұл қасіреттің есебінен байып қалғысы келгендер де болғанын қала билігі мойындады. Бірақ Акуиланың жаңа өмір бастауына көмектескісі келгендер одан көп болды. Апат құрбандарына жәрдем ретінде Қазақстан 2009 жылы 2 миллион евро жолдады. Қазақстанның ақшасына біз Акуиладағы әулие Джузеппаның шіркеуін қалпына келтірдік. Енді бұл ел біздің жүрегімізде. Алғысымыз шексіз. Аталған шіркеу тұрғындардың мақтанышы. 1649 жылы салынған нысан бойын қайта тіктеді. Тек қалалықтар оны әзірге көрген жоқ. Ескі қалада қазір балғалардың дүрсілін ғана естуге болады. Құрылысшылар кешқұрым қайтып кеткенде бұрынғы қайнаған қала орталығы елсізге айналады. Бұл көшелерге жан бітіріп, Акуиланың тіршілігін қайнату үшін болжам бойынша әлі 7 жыл уақыт керек екен. Кәусар Айтбергенқызы, Юлия Гончар, Массимилиано Вольпе, Италия, Акуила.